Дамуында өзгерісі бар балалары 5 айда мамандық менгерді. Аутизм және басқа менталдық бұзылыстары кездесетін 30-дан астам жас өспірім Елорда колледждерінде кәсіпті курстарды аяқтап, куәлік алды. Олар аспаз, кондитер, тігін ісі және сәндік қолданбалы өнерді үйренген. Аталмыш жобаны болашақ қоры Астана қаласы әкімдігінің және Аманат партиясының қолдауымен жүзеге асырылуда. Біздікі негізі повар және кондитер деген аспаздық. Сол бойынша, бірінші айында қалай анат, тамақтарды қалай кесу керек, сон бәрін үйретеді негізінде. Өзімде негізі бай, үйде сондай негізі кезде тамақ істеп осы үйренген көбінен ерінде. Жақында стажировка болады, сол кезде стажировка өтуге барамыз. Жобаға 13-18 жас аралығындағы 34 бала қатысты. Курстар қоғамдық тамақтандыру және сервис колледжі мен менеджмент бизнес және білім колледжінде өтті. Оқуға аптасына 2 рет барған жас өспірімдер қысқа мерзімде түрлі мамандыққа машықтанады. Бұл дағдылар болашақта жұмысқа орналасуға дайындайды дейді жауаптылар. Пилот, который мы создали. Осы сынамалы жобаның арқасында біз мектепке дейінгі және орта арнаулы білім беру ұйымдарын қамтитын үздіксіз оқыту жүйесін құрып жатырмыз. Біздің түлектер кәсіпорындарда өз пайдасын тигізе алады деп сенеміз. Бұл олардың әлеуметтенуі мен қоғам өміріне қосылуының маңызды кезеңі болмақ. 2024 жылдың 27 ақпанынан бастап біз болашақ корпоративті қорымен бірге пилоттық жобаға келісім шартқа отырдық. Менталды ауытқуы бар балдар бірінші рет біздің тәжірибемізде. Ерекше қажеттілікті қажет ететін балдар, яғни ол жерде Дауна синдромы бар, жеңіл аутизммен ауыратын балдар және де құлақтары ауыр еститін балдарды біз 2020 жылдан бастап оқытып келе жатырмыз.